Облыстар жергілікті полиция қызметіне қаншамасын айтылғанмен жұмыс әлде жүйленер емес. Патрульдік полицейлердің бей әдептілігімен жұмысына қырын қарауы қоғамдық кеңес талқысына түсті. Өңірде мал ұрлығы да азаймай отыр. Осында алға тартқан қоғам белсенділері кеңес отырысында жергілікті полиция қызметінің бастығын бірнеше дәлел дәйектермен сынға алды. Айта-айта Алтайды жамал апай қартайды. Бүгінгі жергілікті полиция қызметінің жұмысына осындай баға беруге болатындай. Айтылған сын, қадалған оқ, түйткілдің түйінін тарқата алмай отыр. Оған негізгі себеп адами фактор. Кейбір қылмыс деңгейін төмендегенін айтқан сала басшысы халық қалаулыларының қадау-қадау сұрақтарына жауап таппай қиналды. Екі жылда қанша апта транспорт алдыңдар? Міне, мынау 2016 жылы 90 арнай автокөлік алдық, 90. Мына биыл 2017 жылы 143 автокөлік алдық. Сек. Енді сол транспорттың бәрін мініп алып шауып жүрсіңдер. Ал енді барлығы 2-3 мың адам бәрін соған отырғызып қоятын болса, басқа не алмақсыңдар енді транспорт? Не алмақсыңдар? Салаға айтылар сын көп. Облыста жол тәртібін қадағалайтын 1200-дей полицей бар. Алайда олардың жұмысына кеңес төрағасы Өмірзақ Мелдехановтың көңілі толмады. Так, сонда сендердің жұмыстарың пайдалы ма? Видео камераның жұмысы пайдалы ма? Видео камера нан сұрамайды, бензин сұрамайды, материал тегінсіз затрат сұрамайды, айлық сұрамайды, күні түн істей береді. Сендер жақ халықты қинамайды, халықты жағы шаразы тоқтатып зорламайды ештеме, ешқандай ондай. Бейәдеп және өз ісіне салғырт қарайтын полицейлердің теріс қылықтарын қоғамдық кеңес мүшелері сынға алды. Кейбір белсенділер жол сақшыларының әрекеттерін жасырын камераға түсіріп алыпты. Жергілікті полиция жасөспірімдер қылмысын көрсетіп өздерінің рейтингін көтермекші ме? Комиссияның пікірі бойынша жасөспірімдер арасында қылмыстың алдын алу бойынша қанша профилактикалық жұмыс атқарылды? Бұл туралы баяндамада да сайтта да ешқандай мәлімет болған жоқ. Салаға айтылар сын, артылар міндет көп. Мұнымен көш жүре түзіледі деп үміт артқан саланың жұмысы жүйеге түссе игі. Әкімшілік басқа-басқа жерге бермесе де осы жағы ішкі істер органдарына, оның ішінде жағы местный полицияға жеткілікті дәрежеде ақша бөліп отыр. 2 миллиард, 12 миллиард бір жылда. Енді оңай нәрсе емес қой. Ал енді 12 миллиард басқа жерге беретін болсаңыз, одан не бір нәрсе шығатынын білесіздер. Бұл жерде қайтымы жоқ, миллиардтар кетіп жатқан. Мәжілісте бұдан өзге бюджетті жоспарлау мен білім саласына қатысты мәселелер талқыға салынды. Бұдан былай қоғамдық кеңес мүшесі болған облыс әкімінің қос орынбасары Дархан Сатыбалды мен Ұласбек Сәдібеков те өз пікірін білдіретін болады. Бұл сапта облыс әкімінің аппарат басшысы Әуелхан Тұрғынбеков те бар. Нұрмахан Кенжехан, Перизат Биназарқызы, Руслан Тілеуберді, Мұхаммед Молдадос, оңтүстік ақпарат.